Алло, әке, қалайсыздар? Жақсы, қалайсыңдар өздерің? А, оқуға орналастым, менде жақсы барлығы, иә. Да, жақсы болған екен, жарайсың, балам. Не ғой, әке, ақша керек болып жатқан еді маған. Не дейсің? Ақша деймін, ақша. Естілмейді, балам, не дейсің? Ақша, ақша. Ал. Мына екі саусақты шығарыңыз. Так. Мына бас бармақ, екеуін қосыңыз. Аха. Енді қимылдатыңыз. А, ақша дейсің ба? Ақша жоқ, балам. Ау, не дейсіз? Ақша жоқ деймін, ақша жоқ. Алло. Ақша жоқ. Так, балам, сен бүйт. Аха. Алақаныңды жайшы. Аха. Аха, кішкентай саусағыңды жұм. Аха. Одан кейінгі саусағыңды жұм. Аха. Ортаңғы саусағыңды жұм. Аха. Мынау бас бармағыңды жұм. Аха. Ең соңғы саусағыңды жұм. Ақша жоқ, балам.